осы ретте президент мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы дархан жазықбайды қабылдады төраға мемлекеттік қызметтің гибридті моделін қалыптастыру бойынша атқарылып жатқан жұмысты таныстырды сонымен қатар білікті мамандарды жеке сектордан тарту мен үздік түлектерді конкурссыз төменгі лауазымдарға қабылдау шарттарын түсіндірді қабылдауда е қызмет жүйесі мен мемлекеттік қызметке іріктеу жобаның қорытындысы сөз болды пилоттық жобаның арқасында бос лауазымдарға орналасуға ниет білдіргендер саны екі оннан есе артты биыл барлық мемлекеттік органға кезең кезеңмен енгізіледі президент сервистік аппаратты дамытып мемлекеттік қызмет жүйесіне заманауи технологияларды енгізу ісін жалғастыруды тапсырды салаға жеке секторда жұмыс істейтін мыңға жуық білікті маман тартылды президент қабылдауында агенттіктің мемлекеттік аппаратты бюрократиядан арылту туралы есеп бердім